Айтыста болғаннан соң бір тіңесім, Нұрболат айтар сөзің іркімесін. Көкшетаудың мұзбалақ ақ иығы Алатаудай тұғырына бір түнесін. Абылай хан ту тіккен құт мекенге Кенесары үңгіріне бір түнерсің. Солтүстікті жат жолынан алып қалған Тәшеневтің Жұмабегі шіркінерсің. Әне сондай текті елден келіп тұрмын, Алматы бар қазаққа ынтық есім. Қаңтардағы боздақтарға тағзым еттім, жидырған бейғам елдің сілкібесін. Алатау бәріне сен куәсің ғой, кей кезде шыдай алмай сілкінесің. Ал сағынған аламанға келіп қалдым деген соң арттақ елім ту тігесің. Ассалаумағалайкүм алты алашқа, тыңдаңдар екі ақынның шын тіресін. Жайықпен 80 көлден көшкен бұлттар, төбеңе жыр жаңбыр боп сіркіресін. Айқай ай, ай. Бұл айтыс тектіліктің үлесі едің, сан ғасырлық білдірген жыл есебін. А дегенде Шалқарбай мен жұп болыппын, білемін ел мақтаған ұл екенін. Жүкеңнің айтысының жұлдыз еді, чаң қаптырып кететін ілесерін. Мені ондай оңай олжа көріп қалма, кетпеуін тілеп тұрмын бір есенің. Ақам менен бір жаннан үлгі алғанмын, өнер үшін жей білген жүз есе мұң. Құлагер шапқан жерден келіп тұрып, демеймін сен жүйріксің, ілесемін. Қажымұқан туған жерде өскен ұл ем, тіресем десең мейлі тіресемін. Балуан Шолақтың мекенінен келгеннен соң, күресем десең мейлі күресемін. Қысқашы Шалқарбайға білдірейін, Серіктің баласының кім екенін. Айқай ай, ай. Шалқарбай бұл айтыста толған дерең, дайын ба тосын түрен ойлар көрем. Айтыстайын секіріп отырасың, пружинасыз орынды қойғанменен. 1 грамм сабырында жоқ екен ғой, 100 килограмм салмағың болғанменен. Алғане домбыраңды қолың алшы, танысайын өлең толы қоймаңменен. Өзіңе кезегімді мен берейін, бөліші айтыс аламанда ойларменен. Айқай ай, ай. Ел қолдаса бітеді ерге қанат, Шалқарбай қос құлашын кеңдеу алат. Күресем тіресем деп аптық бағын, желкенде көтерілер желге қарап. Арман менен шындықтың арасында көзіңе көрінбейтін перде болады. Серіктің баласының кім екенін көрсетем деп отырсың сен домалақ. Ойың түгел жүзеге асатындай, бұл жерде отыр дейсің менне қарап. Шынымен мықты болсаң дәлелдегін, тіліңнен шығып жатсын терме борап. Әйтпесе ысқырығы жер жарғандар көбіне шеберліктен кенде болады. Аяқ асты сүрініп қалып жүрме, сәкеңде жүру керек елге қарап. Балам-ау, мені бекер қыстырдың деп, әкеңіз отырмасын жерге қарап. Айғағым, айғағым, ай. Айтысты бағалаймын есті өнер деп, ойлаймын мұны сен де қош көрер деп. Салбыржан мен атақты Қажымұқанның елінен келдім дейсің сес берер деп. Біздерде анау туған, мынау туған дегенің емес еді кестелі өрнек. Бізде сізде дейтіндей не көрінді, бөлінгеннен бақ қонып өскен ел жоқ. Батыр ақын сал сері бәрінде бар, бабалар бір кездері не істеген жоқ. Менің де келген жерім киелі жер, әдейі айтып тұрмын ескерер деп. Мақұрым боп тіршілік атаулыдан, Марстан келіп отқан ештеңем жоқ. Айғағым, айғағым, ай. Күз жетті, күз жетті, аман өтіп бір көктемнен, тіршілік жалғасуда тірнектеумен. Құрдасым айтысқа алға шығыпсың ғой, жаңа ақынның шыққанын кім жек көргенін. Бұған дейін бауырым қайда жүрсің, тым болмаса жоқ едім бір рет көрген. Тысауыңды кесейін бісміллә деп, құтылып мойнымдағы міндеттерден. Тұрыс байлап кеспесем болмайды екен, салтымда ала жіпті үлгеткенмен. 35-ке келгесін қиын болады, тұсау кескен немесе сүндеттелген. Қаз құрдас сүрінбей шап, додада жарысқанда жүрдектермен. Осы кеткен бауырым кеткен болсын, біраз жерге барып қал бір кеткеннен. Маған тартсаң саған да жаман емес, белестермен өтесің күндеткелден. Енді саған жақсы бір мақам керек, үстіңе де жаңалау шапан керек. Шапанды дулат дейтін ағаң берет, батаңды жүрсін ерман атаң берет. Айғағым, айғағым, ай. Сенің де жерің жоқ қой жетіп алған, ендеше тіресінші екі балуан. Айтыста он балдығың болмаса да көргенбіз 8-бенен 7-ін алған. Әкең жерге қарайды деп айттыңыз ба, қалмасын ішіңізде кетіп арман. Әкем жерге қарардай не көрінді, Нұрболаттың буыны да бекіп алған. Еміреніп айтысып сені жеңсем, тебіреніп көреді экраннан айқай-ақ. Ай, ай. Не естідік Шалқарбайдай тектелденбіз, бұл кісіні ойланбақын деп келгенбіз. Аяғыңа трос салам деп айтама, бұл сөзіңе айтатын өкпем негіз. Аяғыма темір байлап не қыласың, темірден тепкішікті көп көргенбіз айқай-ақ. Ай, ай. Айт сайын Шалқарбаймен болбыраған, ұлы көшке басайын оңдық адам. Сен жеткен жетістікке мен де жетем, асқардан құламаймын сен құлаған. Тұсау кесем немесе сүндетті айтып, қайта-қайта сермейсің қолды маған. Немен кессең, омен кес тұсауымды, жолым кесіп кетпесең болды маған айқай-ақ. Ай сайын айтыстың ап жолдамасын, Шалқарбай оңды-солды толғанасың. Әкеңнің туфлиін киіп шықтың, алғаш айтыс ештемең болмағасын. Жүрсең Үйсіннің айтысында жұлдыз болдың, әкімің кәстен беріп қолдағасын. Айтыста жүдеп жадап қалмасын деп, әйеліңді аямапты қолдағасын. Жақында әкім тағы шақырыпты деген шығар, енді менің немді аласың. Қысқасы жұрттың костюм туфлиін жиып алып хит болған сен ғанасың, айқай-ақ. Ел мақтар тыңнан шығып алсам бәйгі, жұтамын қатарымнан қалсам қайғы. Шалқарбайдың шабытына қарап тұрсам, ара шаққан аюдай балпаңдайды. Күйшілер отанынан келіп тұрып, домбыраны ұрады тарта алмайды. Батырлардың мекенінде туған ұл ет, жұртта қалған баладай жаутаңдайды. Мынандай шабытпенен өлең айтсаң, жүкеңде енді үмітін арта алмайды. Ағайын мына маған кінә тақпа, шалқасынан түсірсем Шалқарбайды, айқай-ақ. Оң болса айтыстағы сапарыңда, менің де көп болады қатарымда. Шалқарбай шалқасынан түсуші еді, тек қана тәтті ұйқыға батарында. Сыртымнан біреу арман қылды екен деп, тал түсте мен шалқамнан жатам ба? Бірақ сен батыр аштың жерлес едің, ескертпейтін шығарсың атарыңда. Байдың асын қызғанған байғұс құсап, көңілді кез келгенге қапа қылма. Әкімімнің бір кезде қолдағаны, ақынға құрмет еді аталулға. Әкемнен қалған дүние мұрам еді, өзім білем кием бе садам ба? Қолдаумен қайыр сұрау басқа нәрсе, тура сөзден болмайды қақалуға. Қазақстан білеміз бай мемлекет, қазба байлық толып тұр жотағырда. Ел байлығын алатын иеленіп, опасыздар көп екен отанымда. Сен мені олигарх деп жүрсің ау, олармен жоқ қой менің шатағымда. Шалқарбай жоқ екенін білмейсің бе, 162 адамның қатарында. Әгігәгім, әгігәгім. Қырандай халықтайын жыр көгіне, құрдасым өзіңменен бірге міне. Екі адам бас қосқанда қырқыспайтын, жақсылап кеңесетін ілгеріде. Бірі оңға, ал бірі солға тартып, өзгеріс болып жатыр күнде міне. Асхат деген министр ағартушы, жұмысқа кірісіп ет шын беріле. Әліппені қайтарып алу үшін министрдің еңбегі сіңбеді ме? Мұғалім мәртебесін бекіткенде ешкімнің шықпап еді үндері де. Саны бар сапасы жоқ оқу орнын жапқаны ұнамады-ау дүрлерме. Қазақ тілін міндеттеп жатқандығы құрметі емес пе еді тілге міне. Елге ұнаған ең алғаш министр ет, таланып жатыр қазір кіл бөріге. Петиция жариялап қол жинауда, ере шауып бір иттің үргеніне. Сен де құрдас ұстазсың қалай ғана, жол бердің бас ұстазды жүндеуіне. Ел үшін қам қылатын ер табылса, бүркіттей куә болдық бүргеніне. Тасада жатқан біреу бар секілді, қастық қылған кіріп ап індеріне. Әйтпесе білім дұрпақ өсіргенің, біреудің кіріп тұрма бір жеріне. Әгигәгім, әгигәгім, ай. Жобаны жасап жатыр қабар ірі, қазақтың басын қосты бар алыбы. Қоғамдағы басқа да салалардай айтсың да керек қой жаңаруы. Жаңадан шығып жатқан сендерсіңдер, шимайыңа қоспайсың шамалыны. Қандай жақсы үлгіні көрсетпексің бүгінгі айтысымның жаңалығы, әйгәгім, әйгәгім, ай. Бауырым айтыстағы ағалмасым, құныңыз ел алдында жоғарыласын. Біздерге берілгені 20 минут, сондықтан балаң сөзді тәмамдасын. Тек жақсылық тілейін барлық ақын, сенің осал тұсыңды таба алмасын. Қазақстан өркендеп өсе берсін, ешқашан жағамыздан жау алмасын. Сасық ауыз көршілер аулақ жүріп, арандаса өз елін арандасын. Ел қорғауға аттанған ерлеріміз үйіне табытпенен оралмасын. Қалталылар кәсіпке табандасын, білімділер ғылымға алаңдасын. Адамға тән қасиеттер жоғалмасын, өмірге адам болып жаралмасын. Келекеуміз Құдайым қабыл ет деп, аумин деп қояйықшы замандасым. Әйгәгім, әйгәгім, ай. Көңілім күпті болар, мұң аунаса, кеудемде күңіренер түн аунаса. Айтпақшы жаңа Қазақстан боп жатырмыз, жоспарлар құрылыпты құнарласа. Бірақ та біраз айтар мәселе бар, ел түсінбес құлағын түре алмаса. Біздің жаңарып жатқанымыз кімге керек, аз қазақ шалқып өмір сүре алмаса. Кредитке малы, кредитке батып қап әр отбасы, қымбатшылық жолдарын тұмандаса. Жалдамалы пәтердің тұрғыны боп, басыбайлы баспанаға кіре алмаса. Жеріңнің кең болғаны неге керек, шаруалар игілігін біле алмаса. Педофил дегендердің саны артып, қызғалдақтар қам қайғысыз жүре алмаса. 60 жаста аналы әжелер жұмыс жасап, немеремен демалып күле алмаса. Осылар көңілімді күпті қылады, кемелі бір жағына шығармаса. Айқай, ай, ай. Мұндай орайым болмайды күнде менің, шақа солай айтатыныңды білген едім. Жаңа Қазақстанға жастар керек, реформаның білдіретін тың дерегін. Ана тілін білмейтін шенділер бар, танысымен көтерген құр беделін. Менің министрім дәлелдеп жатқан жоқ па, жаңа Қазақстанға кім керегін? Ұстаз боп жүргеннен соң тәлім беріп, министрмен жоспарым бірге менің. Көп сөйлемей орнымнан қозғалайын, аман болсын қазақтай іргелі елім. Ақ құрдасым, сен де аман бол, бағың жансын, екеуміз жолаушысы жүрген менің. Айқай, ай.